Жаңа қаладағы жарқын істер өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында тағы қос елді мекендегі әлеуметтік мәселенің түйіні тарқатылды. Көгілдір отынды армандап келген Жуалой және Жангелді ауылдарының тұрғындары табиғи газға қол жеткізді. Бұған қоса жаңа қалада кәсіпкерлік көкжиегі кеңейіп келеді. Жаңа жыл қарсаңында аудан орталығында қос бірдей сауда орны ашылды. 80 шақты шаңырағы бар Жуалой ауылы киелі Нарынқұмның етегінде орналасқан. Тұрғындарды қытымыр қыста отын қамы қинайтын. Ал көктем кешігер болса тіптен қиямет қайғет. Көмірі қымбат, ағаш тапшы. Алайда бұл қиындықтың бәрі енді өткеннің еншісінде қалды. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде ауылға табиғи газ құбыры тартылып, жуалойлықтар зор қуанышқа кенелді. Мемлекеттік бағдарлама арқылы жасалып жатқан жаңағы игі істердің бірі деп білеміз. Біздің ауылдағы көгілдір отынның келуі біздің ауылдық адамдарымызға үлкен бір қуаныш. Осы 42 айды, осы жылдың 42 айының басында ауылға жаңа құлшықымнан су келсе, бүгін ауылымызды қуантқан жаңа көгілдір отын желісі келіп, ауыл халқын қуантуда. Ауылды көркейту мемлекетті көркейтудің негізгі бастауы. Елбасы кезекті жолдауында елді мекендердің әлеуетін арттыруға ерекше екпін берді. Бұл бағытта өңірімізде құрылыс жыл санап жанданып келеді. Жуалой мен Жангелді ауылдарына газ құбырын тарту жұмыстары кестеден кешікпей аяқталды. Жобаның жалпы құны 122 миллион теңгені құрайды. Елбасымыздың елдің экономикасын көтеруде, халықтың тұрмысын көтеруде жасап жатқан жақсылығы жұмысы бүгінгі қуаныш. Бұл ұрпақ үшін жасалып жатқан істеп есептеймін. Ендігі жерде мектептегі балдарымыз тоңбайтын болды. Жаңа қалада шағын және орта бизнесті дамыту жүйелі жолға қойылуда. Жаңа жыл қарсаңында аудан орталығында екі бірдей сауда орны салтанатты түрде ашылды. Жергілікті кәсіпкер Хамид Сәбеновтің бастамасымен азық-түлік сатылатын шағын маркет бой көтерді. Тек қана азық-түлік сатылатыны баға қол жетінде халыққа, халықтың өзі бәрі де риза. Шағын маркетте 20 адамдай алдық. Ал екінші сауда дүкенінде құрылыс материалдары сатылады. Кәсіпкер Нұрболат Ибрашев қазір 6 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Ерке Басымадияров, Ержан Тойлыбай, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.